700 грант иесін күтіп бос тұр. Түркістанда биыл еліміз бойынша тұңғыш рет. Елбасы Нұрсұлтан Әбішілі Назарбаевтың бастамасымен, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша, Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі жанынан туризм саласына бағытталған халықаралық туризм және меймандостық университеті ашылды. Университетке түсу үшін талапкерлер ОБТ-ның шектік 50 балын жинаса, грант иегері атануына мүмкіндік бар. Ол үшін бейіндік пәндер, география және шет тілі болуы керек. Осы пәндерден кем дегенде 5 балдан жинасаңыз және жалпы жинаған балыңыз 50-ден кем болмаса, грант иегері атануға зор мүмкіндік беріліп отыр. Айта кетер жағдай, бұл университет қос дипломдық режиммен жұмыс істейді. Үшінші курсты аяқтаған соң Швейцария, Австрия, Түркия, Сингапур, Малайзия, Біріккен Араб Әмірліктері, Ресей және Өзбекстан елдерінде оқып, қазақстандық және шетелдік қос диплом иегері атанады. Университетте бүгінде 290 орындық жатақхана бар. Жыл соңына дейін тағы да 400 орындық жатақхана пайдалануға беріледі. Грант иегерлері 30 000 теңге көлемінде шәкіртақы алады. Құжаттар қабылдау тамыз айының 19-ына дейін жүреді. Егер сіз Түркістаннан алыс аймақта тұратын болсаңыз, құжаттарыңызды мына электронды почтаға сканерлеп жіберуіңізге болады. Қабылдау комиссиясы Түркістан қаласы, Байбұрт көшесі 5-ші үй, Қожа Ахмет Яссауи кесенесі маңындағы амфитеатрдың бірінші қабаты. Ендеше, қапы қалмаңыз.